Жыл соңында әлемнің ірі тех алыптары жаппай қысқартулар жайында жария етті. Трендке айналған науқанды Adobe-та жалғастыруға кірісті. Дегенмен Google мен Twitter-дегі қысқартулармен салыстыруға келмей, компанияда шығындарды азайту мақсатында әзірге тек 100 қызметкермен қоштасатын мәлімдеді. Айта кетейік, Adobe 15 желтоқсанда фискалдық 4-90-ның қорытындыларын жариялауы тиіс. Биыл оның акциялары көптеген басқа IT компаниялардың бағалы қағаздары сияқты айтарлықтай төмендеген. Жыл басынан бері аталмыш компьютерлік бағдарлама әзірлеуші шамамен 42% бағасын жоғалтты. Қытайда күнді зерттеуге бағытталған әлемдегі ең үлкен радиотелескоптардың массивы салынатыны белгілі болды. Дауыхын күн радиотелескобы жердегі геомагниттік дауылдар мен табиғатын анықтаумен айналысады. Қолда бар мәліметтерге сүйенсек, телескоптар массивы Қытайдың оңтүстік батысындағы Сычуань аймағындағы үстірттердің бірінде салынуда. Нысан аяқталғаннан кейін оның құрамына диаметрі 6 метрді құрайтын 313 телескоп кіреді. Олар диаметрі 3,2 километрге тең шеңбер құрайды. Аталған жобаны іске асыру қытайлық Меридиан атты бағдарлама аясында жүзеге асырылады. Жоба аясында ғарышты зерттеуге арналған 300-ге жуық құралды іске қосу көзделіп отыр. Олар бүкіл Қытай бойынша 31 станцияға орналастырылады. Жобаны Қытай ғылым академиясының ұлттық ғарыш ғылымдар орталығы басқарады. Оған Қытайдың 10-нан астам мекемелері мен ғылыми институттары қатысады. Үндістанның электроника және ақпараттық технологиялар министрлігі әлемдік нарықта Android және iOS пен бәсекеге түсе алатын смартфондарға арналған жеке операциялық жүйені құруға ниетті. Бұл туралы The Economic Times басылымы мәлімдеді. Бүгінгі таңда жергілікті шенеуніктер үнділік мобильді операциялық жүйені дамытуға қатысқысы келетін стартаптар мен ғылыми мекемелерді іздестіруде. Үндістанның электроника және ақпараттық технологиялар министрі мобильді құрылғылар нарығында жаңа операциялық жүйенің болуы үшін қажетті сұраныс бар деп санайды. Ел үкіметі әзірге жобаны іске асырудың болжамды мерзімдерін атаған жоқ, әрі оған қандай сома қажет екені де белгісіз. 2010 жылы Үндістан үкіметі дербес компьютерлер үшін жаңа операциялық жүйені құру бойынша жұмыс жасады. Ол елдің компьютерлік жүйелерінде қолдануға бағытталған, бірақ жоба қажетті нәтиже бермеді. Айта кету керек, әлемде әйгілі көптеген компаниялар, соның ішінде Samsung, BlackBerry, Palm және Microsoft операциялық жүйелер нарығында Google мен Apple мен бәсекелесуге тырысты. Бірақ олардың әрекеттері сәтсіз болды. Қазіргі уақытта Android және iOS-тың жалғыз маңызды бәсекелесі Huawei-дің өнімі, бірақ жетекші мобильді платформаларға толық бәсекелес болу үшін қытайлық компанияға біршама жылдар қажет.